қазіргі осы біздің қазақ халқы жалпы бүкіл тарихын, бүкіл өз әуелгі не нәрсені білу үшін оның тарихын білу керек. Дұрыс, енді қазір теразизм, мына салафизм дейді, мында уахабизм, барлық сол изімдерді, бүкіл топтарды зерттеп-зерттеп қаншамасын қазір сотталды, қудаланды. Соның бірі мына ата жол, біз де қудаландық. Не себептен? Жаңа осы мына халықты осындай зираттатып алдап жатыр, ақшасын жинап жатыр, жалған емшілікпен айналысты деді. Осында осындай немен тек қана келді, мына намаз оқу керек, масхабты ұстану керек, сонда біз әділетті қоғам құрамыз, бақытты болып өмір сүреміз, адамдардың арасында татулық, бірлікті соны қалыптастырамыз. Ислам бірлігі деген имам ағзам басып кеткен осы ханафи масхабы деп түсіндірді. Бірақ Құранда ол әр ұлттың, сендерге ұлт ұлыстарға бөлдім, өздеріңе әрбір пендеге жол жауап қойдым деген. Сендердің түрлерінің қарама қарсылықтары барлығы айлы осы сол қарама қарсылықтары арқылы сендер Аллаға қарай жақындаңдар деген. Сонымен енді қазіргі бүгінгі таңда не болып жатыр? Енді келіп мына салафизмді доғару керек деп жатыр. Ертең онан кейін тағы да тағы бір топ пайда болады, тағы бір ол кете береді. Бұл кезінде барлық ғұламалар айтып кеткен. Бірақ нәрсе бар, адам бірінші әуелі адамдықтың құндылығын білу керек. Қандай жағдайда адам бақыт өмір сүреді? Бақыт дегеніміз не? Әлі шынайы бақыт дегенімізде біз осына өз анықтауымыз болуымыз керек та. Қазақ үшін мысалы бақытты болу өмір сүру қандай жағдай? Бұл бірақ бұны Абай атамызда, Шәкәрім атамызда барлығы толық ашып беріп кеткен. Бұл сандық дәрежеде, мына ойшылдық дәрежеде оның бірақ екінің бірі түсіне бермейді. Бақытты өмір сүру үшін қандай нәрсе керек, адамға қандай рухани құндылық керек деген. Ал енді бүгінгі таңда осы білімді, ғылымды заман, бар нәрсені де білім арқылы ғана анықтай аламыз. Солай ғой енді. Ал енді білім бізге қандай білім керек? Бірақ білім адамзатты тағы да тұңғиыққа батыра береді. Себебі мен осы өзім жазбаларым жазып, білім көп жағдайы мына қарсылықтан пайда болады. Баста ілім осы білімнің егесі Ібіліс болды. Ол білім арқылы айтты адамды, сен топырақтан жараттым, мен оттан жараттым. Білім тұрғысынан сондай. Сондықтан мен адамға, мен қызметші жасай алмаймын, сәзде жасай алмаймын. Екеуміз арамыз болмайды деп келіспеушілік болды. Сөйтіп міне осы Алла тағала осы білімді жаратты. Сол бірақ тағы да Құранда мынандай аят бар. Адамға білімді бердік, адам алмады, оны төзімді таппадық деген. Адам атамыз кезінде ілімді алды да білімді алмады. Себебі білімді меңгеру үшін оған қарама қарсы мына ілімді де сол қалпында меңгеру. Бұның бәрін шешуі, енді шешуі бұл неде тұр? Бұның бәрін шешуі біз тарихтан өткен Інжілде тұр. Құдай патшалығы дейді. Қазір біздің мына тура жолда боламыз, біз анандай боламыз, біз исламдық мемлекет құрамыз, біз осыны артқан басқарам адам бақытты қыламыз деген бәрі айналып келгенде оның құпиясы неде тұр? Құдай патшалығында. Қазір осы айтып жүрген тарихат болсын, мейлі қай нәрсе болсын, бәрінің де айтатын бірақ түпкі мақсаты не? Құдай патшалығында болу. Құдай патшалығы деген не қандай? Әр адам жеке жеке өз ақылымен өмір сүре білу керек. Яғни біз қазір көп жағында жұрттың сұрағына жауап берумен айналысамыз да, сен былай жүрсең былай бақытты боласың, былай болсаң осының бәрі қателік. Қате осыдан шығып жатыр. Әркімді, әрім Құдай патшалығы деген сөз тура жолын, әр адам өзіне керекті сұраққа жауапты өзі ала беру керек. Ол жауап қаяқта тұр енді? Әр адам өзінің жүрегінде тұр. Мінекей жүрек тазара алқы. Сондықтан енді бүкіл бақытты болу үшін не болу керек? Ең бірінші адам бір біріне деген мейірімді болу керек, бір біріне деген адал болып, бір бірін алдамау керек, туысқан бауыр болып, баяғы айналтына қазақтың баяғы салтына қайтып келуіміз керек дәстүрімізге. Ал ол сен салтты ұстану үшін тағы не керек? Біз ойлаймыз енді қазіргі біз заманға сай болсақ, осылай жүрсек, біз қазақ болып бұрынғы дәстүріміздің бәрін осы бір бірімізге ойын той қазан ашамыз болсақ осылай жалғасып кете береді деп. Жоқ. Себебі неге? Жүрек таза болмаған адам бәрі бір бірін бір қарама қарсы жағдай пайда болады. Яна шайтан деген, бүкіл жын деген айналып келгенде адам мінезі ғой. Мінезді өзгертуге болмайды. Жоқ, мінезді өзгертуге болады. Адам тазарған сайын, Құдай таныған сайын. Сондықтан бұны қалай, мына жастарға сен енді сен тақуа боласың, сен әулие боласың деп оған күні түні намаз оқытып не қылған, оның бәрі түк керек емес ол. Себебі онан ол тағы да ол адам жүрек тазармайды. Жүрек тазарған соның бәрін біз қағаз еңбек ету керек. Жас болдың ба сен, отанға қызмет істе. Мінекей сен мына әскеріңе бар, сен әке шешеңді асыра. Ең бірінші сен мына осы Алланың берген қуатын, бұл тағдыр дегеннің өзі
Сол Алланың берген қуатының есебі ғой жүйесі. Саған Алла Тағала денсаулықты берді, белгілі бір қуаттың жүйесін берді, белгілі бір сен кәсіптерге, белгілі бір жұмыс істеуге сен қабілеттісің. Сондай ақылдың, абай атамыз ақылдың талабын берді. Сол ақылдың талабына байланысты сен соның білімін беріңіз, сол кәсіпті меңгеруің керек. Сен сол кәсіпті адал атқарып, сен 40-қа дейін осы бүкіл етіңді, малыңды жұмсауың керек. Көрдіңіз бе? Сонда ғана жүрек енді жүрек ана ақпаратты алуға енді ақылдық толық жоғарыдағы бізде мына жетелік саналық дейді, соған дайын болады. Әуел жүрек дайындау керек. Бізде не істейді енді? Ана балаң Құран жаттасаң, ананы алсаң, оның жүрек таптаза тазарып кетеді. Жоқ, оның болмайды. Оның қан өзінің қуаты жұмсалмағаннан оның құрамында шайтан да, оның құрамында басқа қарама-қарсы ақпараттар ол жанбай қалып қояды. Міне енді қазір қазақ халқы неге келіп тұр? Бұл қазақ халқы бұл құндылықтардың бәрі дәлденіп қойған. Біздің айтып жүргеніміздің бәрі бұның бәрін Абай атамыз, Шәкәрім атамыз, Яссауи бүкіл дана мәшһүр бәрі айтып кеткен. Олар осылай өмір сүре берген. Бірақ олар жеке бір әулиелік тұрғыда өмір сүрді. Біз айтамыз, енді қазақ текті болдық біз. Біз тек әулиелердің арқасында, сондай билердің, шешендердің арқасында қазақ болып тұрдық. А жалпы халықтың бәрі шетімізден әулие болып, шетімізден шешен болып, шетімізден бір жаңағында керемет болған жоқпыз. Мал бақтық, әйтеуір бір-бірімізді жауладық, бір-бірімізді құлдадық, барымта жасадық, пәлен түгін айт түгін сонымен өмір сүрдік. Бірақ біздің негізгі басқарушы үлкендеріміз бұның бәрі ол шұғыл қасиетті меңгере болды, тектілікті. Сондықтан Абай атамыз ақсақалы бар, ауыл азбай деген. Құранда ен деген. Құранда жалпы осы исламның бір исламның жаңа ерекшелігі сол, бүкіл діндердің барлығының жиынтығы соның тазасын алып, жүрек тазарту амалына келіп, сол кезде Құранда тұр. Мұсылмандарға сондай түскен, сендер, Бәдір соғыс, сендер қазір біреулерің болашақта деген, біреуің оңға татисын боласыңдар деген, қазір біреулерің екіге татисын боласыңдар. Яғни біз мына бір-бірімізге қуатты жүректен жүрекке бере білуіміз керек. Мінекей бірде он деген сол. Қазір осы бір сондай жүректен жүрекке қуат беретін бұрынғы біздің ақсақалдарымыздың бәрі уақытылы келді. Ол қазіргі осы үлкендер сияқты емес, дүниеменен арпалысқан жоқ. Ол кезде уақыт келді, дүниені жастарға өткізді, қызмет жасасын, істесін, бал тапсын, қалай айналсын. Ал үлкендер өзі сол мына насихатпен айналысты, өзін тазартумен айналысты, жүректен жүрекке иман берумен, яғни бата беру дәрежесін меңгерумен айналысты. Міне қазір қазақта ол. Сонан кейін неге тағы да міне біздің қазіргі бүкіл әлемнің саясатын алып алдық. Мынау футбол ба, спорттың түр түрін бәрін жиналып осылай бәріміз басымыз қосылған сайын біз бір бірімізбен қалай жақындасамыз. Сен қандай спортты меңгерсең, мен сол спортты меңгерсем, бір бірімізді жақсы көреміз. О, сен мынандай спортсмен екенсің ғой деп. Сол сияқты бір жерге жаңағы саяхаттау, сапарлау осындай тәсілмен әлем қазір өзінің татулығын сақтап тұр. Яғни бір кәсіппен байланысы сондай. Ал бірақ қазақта ол қазақта басқаша болған. Қазақта туысқандық тәсіл болған. Туысқандық тәсіл ол бір қазаннан ашыру. Сен қай ру бола бер, сен қай ұлттан бола бер, біз қонақты құдайындай сыйлаған халықпыз. Яғни бір бірімізге бір қазаннан ас жеп білгенбіз. Енді осы бір қазан ас ішкеннен кейін біздің энергетикалық рухани тұрғыда бір бірімізге қуаттарымыз алмасады. Яғни біз бір бірімізді туысқандай сезінеміз. Біздің арамыздағы жаулық, біздің арамыз ыза кек, біздің өкпе өкпе дегендер бар. Осы біз осындай бір тамақ беру, той жасау, бірақ тойымыздың өзі қазір азғындық сипат алып кетті. Осының бәрі аруақты еске алу арқылы, тарихымызды еске алу, аруақты еске алу деген бұл тарихымызды еске алу. Тарихымызды еске алу деген біз ата бабаларымыз жадын еске алу. Ата бабаларымыз жады деген сол де Алланы еске алу. Алла деген енді ұғым қандай ұғым? Алла деген өзін орынбасар қып адамды жаратты. Яғни жер бетінде Алла өзінің сипаты адамдарды көбейту үшін жаратты. Сондықтан біз қазір енді сендерді адамдар мен жындар деген өтер болсаңдар көктің шегінен өтіп көріңдер, өте алмайсыңдар, бірақ қуатпен өтесіңдер деген. Яғни жын дегеніміз біздің өзімізде тұрған мына мінезіміз. Адамда 8 жын бар, 8 қуат бар. Сол 8 қуатты бір қуатқа айналдыру керек. Яғни ол қайрат деп аталады. Қайрат ол біздің артымыздағы жадымызбен байланысты. Мінекей осындай біз мына барлық қуаттардың жүйесін меңгеруіміз керек. Сөйтіп барып толық адамдық жүйе қуатқа айналуымыз керек. Сонда адам болу арқылы біз жүрегіміз тазарады. Адам болу арқылы біз бізге туысқан боламыз. Адам болу арқылы біз барлық осы
бір-бірімізбен тату тату өмір сүре аламыз. Енді тағы мынандай енді сұрақ қойылып жатыр. Мынау жаңа салафизм. Енді олар айтып жатыр, біз енді мынау исламдық мемлекет құрамыз, осы шариғат пен немен басқару арқылы біз тату тату боламыз. Немесе жаңағы қазір біз қазақта да бар ма? Тарихатпен болу керек дейді. Тарихат арқылы біз осындай неден құтыламыз дейді. Я болмаса барымыз ханафи мазхабына жиналу арқылы құтыламыз дейді. Бірақ енді әр адамға, Құдайға міне бәріміз әрбір қазақ менің жалғызым деген ғой. Біз Алладан жалғыз-жалғыз жаратқанбыз. Біздің алақанымызда саусағымызда мөріміз бар, ешкімге ұқсамайды. Жалғыз біз. Сен де жалғыз, мен де жалғыз. Сол жалғыздыққа біз жалғыз тұрамыз. Біз не ол? Біз портал, біз ақпараттық жүйе. Яғни өзіміз сол жалғыздық тұрғысында әркім ат қойды, сол ат тұрғысында біз осы ақпаратты жинаймыз, соны кейін қарай қайттан өмірге келеміз, қайттан беруге мүмкіндігіміз бар. Енді жалғыздық тұрғысында біздің әр қайсымыз ерекшелігіміз бар. Кәсіптен де болсын, мына білімнен болсын, басқа қасиеттен болсын, ерекшелігіміз бар. Сондықтан енді мен пір болып, яғни болсаң сен маған бүкіл бәрі келу керек та, бәрі мен дінді меңгерген, мен тыңдау керек деген, ол да ақымақтық та. Мен дінді жұртқа үйрету емес, мен өзім тануды үйретуім керек та. Құдайға қалай жалғанады сен? Сен Құдайға жалғану деген сөз, Құдай деген, Құдай ұғымын тағы да біз не қыламыз? Құдай деген шындық қой енді. Шындық, яғни әулие әмбиелер болса, ең таза ақпараттарға Құдай енді саған енді иман. Құдай өзі иманын саған бере, саған жол көрсетіп болады. Мынауың дұрыс, мынауың бұрыс деп мінекей. Сол сияқты енді алдымен қыл тарихат болсын, бір пір болдық. Пірге біз бағынайық. Енді сол піріміз, мысалы Нұрсұлтан Назарбаевты алайық. Елбасшымызға ақыл берілді ме әлемді басқаруға? Қазаққа осындай ақыл берілмейді ғой. Сол сияқты сол пір адам, мысалы мен пір болайын. Мен мына кімге, математиктерге, физиктерге ақыл бере аламын ба сен? Мына есеп былай шеш деп. Ақыл бере алмаймын ешкімге. Мен өз ақылым өз семей маған деді. Бірақ, сол сияқты мен бірақ не істеймін? Сол ақылды табуды жолын көрсете аламын да. Қазір кез келгенде мына қалай тазарып, аянға жалғану, сонда әркім ақылды өз дейтін болса, сонда ғана бірлік болады мінекей. Мен сен пір болдым, мен керемет осы әулие болдым, сенің тек қана менің ақылменен, сен менің ақылыммен өмір сүр деген ол ақымақтық. Өмір сүруді ешкім үйрете алмайды.